Елімізде эстрадалық музыка мен әншілерге айтарлықтай қолдау көп. Сол сияқты тыңдарман тарапынан да қошемет те жоқ емес. Ал эстраданың көлеңкесінде кенжелеп қалған классикалық өнердің жай-күйі қандай? Қолдау таппай жүрген классикалық өнерді таңдаған өнерпаздар қашан қолдау мен қошеметіне бөленеді? Жүк-жүгімен тілші тарқатып берсін. Қазақстандағы классикалық өнердің болашағы тым бұлыңғыр деуге келмес. Оның үстіне осы салада өнер көрсетіп жүрген талантты музыканттардың қатары көп. Олар Бекзат өнер классикасының жанашырлары да. Солардың бірі белгілі сазгер ақын Еркеш Шакеев. Мүйізі қарағайдай өнер саңлағы қазақ жеріндегі дарынды музыканттарды қолдау мақсатында грузиялық әріптестермен бірлескен ауқымды фестиваль ұйымдастыруды қолға алды. Это вообще уникальная возможность. Бұл фестиваль жас музыканттар үшін өз өнерін дәлелдеуге мол мүмкіндік. Сондай-ақ әлемдік музыкалық аренаға да аяқ басуға үлкен септік. Ең бірінші өз елімізде 30 наурыз күні өтетін іріктеу кезеңінен өту керек. Кейін ай оңынан туып жеңімпаз атанған жағдайда Грузия еліндегі Тинандал елді мекеніне табан тірейді. Онда халықаралық классикалық музыкалық фестиваль ұйымдастырушыларының байқауына қатысады. Таланты шыңдалған қатысушылар бұдан бөлек Грузия, Армения, Әзербайжан, Украина мен Түркиядан келген жас музыканттармен өзара бақ сынасады. Ал сол жақтың іріктеуінен өткен жеңімпаздар күллі әлем мойындаған әйгілі дирижер Жан Андреа Назеданың жетекшілік ететін симфониялық оркестрдің құрамында өнер көрсететін болады. Дегенмен осындайда ойға келетін бір нәрсе бар. Мойындалған кіл мықтылар өзінің емес өзге елдің өнерін дамытуға үлес қоспай ма? Если ты футболист, мәселен сен футболшы болсаң, сені бірнеше уақытқа Месси, Роналдо сынды мықтылармен бірге жаттығуға шақырса, сен қуана-қуана келісім бересің. Сол сияқты музыканттар да дәл солай. Алты апта бойы кілең кіл мықтылардан сабақ алады, таланттымен шыңдалады. Біз қайта қуануымыз керек. Ал сол елде қалып қояды дейтін ойға келер болсақ, қорқуға еш негіз жоқ. Талай дайындықтан сыналып, олардың өз елімізде ұстаздық етуге үлкен мүмкіндігі бар. Жалпы әркімнің өз шешімі бар. Айта кетейік, байқауға 18 бен 28 жас аралығындағы музыканттар қатыса алады. Бұл жас таланттылардың үлкен өнер әлеміне аяқ басуына септігін тигізбек. Аталған жобаның қалануына 3-4 жылдың көлемі кеткен екен. Әйгерім Бәшімова, Тимур Нұғманов, Headliner.